Сайғызға. Амансың ба ер сайғыз қарындасым, бола берсін әр қашан бағың басым. Кәсібіңді ел мен жұрт қолдап жатыр, арасында атойшы бар қандасың. Құдай бақты береді талабыңа, сайдан қарар кірпікпен қабағыңа. Отырғанда омалып талай қандас, елге келіп ер сайғыз жарадың. Тарпаң дағдыр жолыққан кесіріне, көмектестің жетім мен жесіріме. Естіген жан таңырқап таңдай қақты, ер сай деген маркалы есіміңе. Бола білдің қормалда, бауырмалда, көмектестің қиналған бауырларға. Үй сыйладың бейбаққа, ақша бердің жалғыз басты анаға, ауырғанға. Көмектестің әр ұлттың баласына, адамдардың нұрғидың санасына. Келдің елге кірпіш боп қалаң қала, ірге тептің Алматы қаласына. Байлар аз ба, көк түйін бер алмайтын, күншілдер көп жақсыны көр алмайтын. Үйрікпін деп біреулер мақтанады, ер сайғыздың шаңына ер алмайтын. Шөл далаға көл тұрғой бұлақ арман, орман тұрғой татырға құрақ арман. Үлгі болдың ер сайғыз еңбегіңмен, ағайынға дағдарып жырақ қалған. Бақытыңды баптай біл әдем үшін, ару болсын әдемің әлем үшін. Айналайын ер сайғыз алғыс айтам, сені тапқан әкең мен анаң үшін. Аңқылдаған ақ бейіл жаның қандай, лапылдаған бойыңдағы жалын қандай. Құдай қосқан жұптарың жазылмасын, жүрек отым мәңгілік жалындағай. Бірге байып кәсіптес жолдасыңмен, сауда жөткеп шетелге жол ашып ең. Махаббатың мәңгілік баянды боп, бақытты бол өмірді олжасыңмен. Махаббатың мәңгілік баянды боп, бақытты бол өмірді олжасыңмен. Адал еңбек, жомарттық ақыл ізгі, тектілердің жолы боп жатыр ізгі. Елі тұрғой киелі жер сүйер, парасатты бай қызды, батыр қызды. Жақсыларын әрқашан жарқылдаған, сыйлай білген жұртпыз ғой аңқылдаған. Тебіреніп желіде өлең жазған, жеті сұлық менде бір ақын ағаң. Тебіреніп желіден өлең жазған, жеті сұлық менде бір ақын ағаң. Әділбек Нұрақынұлы, 2026 жылы қаңтар айының 23-і. Оқыған Әбен Тоқтарханұлы.